Атамекен бизнес арнасының жаңалықтар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Назарларыңызда түскі формат. Сіздермен бірге болатын әдеттегідей мен Айжан Ілиясқызы. Армысыздар. Алдымен аңдатпа. Қазақтың жері, қазақтыкі мемлекет басшысы шекараға қатысты арандатушылық туғызғандарға жауап берді. Тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойына орай жарияланған мақалада тағы қандай тақырыптар қозғалды? Тілшіміз Алма Самангелді айтып береді. Зейнет жасы ұлғайды. Қазақстандық әйелдер ерлермен бірдей зейнетке шығады. Заңға тағы өзгеріс енгізілді ме? Қордағы қаржының бір бөлігін қашаннан алуға болады? Саят Ермектен білеміз. Жаңа талап, жабылған банктерден ақшаны алу жеңілдейді. Заңға енгізілген өзгерістер қашан күшіне енеді? Және Әбдібек тарқатады. Жетімдердің мұңы, Қостанайда 2000-нан астам балалар үйінің түлектері баспанаға қол жеткізе алмай жүр. Пәтерлерді бөлуде ешқандай ашықтық жоқ. Заңды белден басқан кім? Гүлнұр Мұратқызы анықтады. Ядролық соғыс Иран шектелерге қарамастан уран өндірісін арттырмақ. Әлемнің ядролық державалары оған қарсы тұралама. Келісінің бұзылуы қақтығысқа әкелеме түскі форматтың сараптама бөлімінде саралаймыз. Сондай-ақ осы тақырыпқа қатысты телеграм каналымызда арнайы сауалнама жүргізе бастадық. Оған қатысу үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, төменде тұрған QR-кодты сканерлеңіз. Ол бірден сізді біздің әлеуметтік желімізге жолдайды. Ол жерде күн сауалы бар, соған қатысты өз пікіріңізді білдіріп, дұрыс нұсқаны таңдауға мүмкіндігіңіз бар. Ендеше белсенділік таныта отырыңыздар. Енді рет-ретмен қазақтың жері ешбір шетелдіктің меншігіне берілмейді, ешқашан сатылмайды. Президент Қасым Жомарт Тоқаев қоғамда алып қашпа әңгімелермен түрлі толқуларға себеп болған тақырыпқа нүкте қойды. Тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойына орай мемлекет басшысының мақаласы жарияланды. Президент маңызды мәселелерге қатысты пікір білдіріп, бірқатар міндеттерді айқындап берді. Мақала мазмұнымен Алма Самангелді танысты. Алмас, қайырлы күн, мақаладан қандай әсер алдың? Я мақаланың шыныменде рухты көтеретін мазмұны бар. Мұнда көкейде қордаланса да көпшілік жерде айтыла бермейтін ойлар жазылған. Және бұл мәселелерді тура қазір президенттің өзі тақырыпқа арқау еткені де кездей соқ емес. Егемен еліміз үшін ең қастерлі ұғым мемлекетіміздің бір тұтастығы мен шекарамыздың бүтіндігі. Қасым Жомарт Тоқаевтың мақаласында шекара сөзі 10 мәрте кездеседі. Саны аз болса да сөйлемдері салмақты. Президент тәуелсіздіктің 30 жылдығы теріскейдегі де шығыстағы да көршімен шекара мәселесі түпкілікті шешілгенін айтты. Құрлықты айтпағанда Каспийдегі де еншімізді айқындадық. Ал аумақтық тұтастығымызға күмән келтіретін арандатушылардың іс-әрекеттеріне ресми тойтарыс берген жөн деді. Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық мүддені аспен де таспен де қорғауға дайын болуымыз керегін мақалада тағы да қайталады. Жалпы тарихпен саясаткерлеріміз тарихшылар айналысуы керек. Шекара сызығын ресми түрде халықаралық шартпен бекітіп, оны әлем жұртының мойындауы соңғы бірнеше ғасырда үрдіске айналды. Оған дейін қазіргідей делимитация, демаркация деген ұғымдар болмаған. Қазір кім не айтса да, біздің екіжақты келісімдермен бекітіліп, халықаралық деңгейде танылған шекарамыз бар. Енді оған ешкім дауласа алмайды. 2021 жыл соңына қарай жер кодексіне қатысты мораторий күшін жояды. Президент жер дауы қайта ушықпас үшін биыл жер мәселесі жөнінде комиссия құрып, соның аясында бір байламға келуді тапсырды. Қазақ үшін тоқымда жердің өзі қымбат, бір уыс топырақтың өзі алтын. Дегенмен көбей тұздың батпағын көлікпен тасып, көкжайлауға қоқыс шашып кететін кей азаматтарымыз туған жердің қадірін кетіріп жатқанын да сынға алды. Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік тіл мәселесінде қозғады, барлығы да ниеттен басталатынын айтты. Ниеттің дұрыс болуы қазақ тілін меңгергісі келетін адамдарға да осы мақсатқа жетуге жағдай жасайтын үкіметке де байланысты деді. Мемлекеттік тілді білу Қазақстанның әрбір азаматының парызы, міндет деп те айтуға болады. Тұтас буын алмасқан осы жылдарда қазақ тілін үйренгісі келген адам оны әлдеқашан біліп шығар еді. Халқымызда ештен кеш жақсы деген сөз бар. Ең бастысы ынта болуы керек. Мақалада миллиондаған адам нажалына себеп болған ашаршылық туралы тарихи деректердің алақұла екендігі де жазылған. Зұлматтың себеп салдары жайлы әртүрлі көзқарастар қоғамды адастырады. Тіпті ғалымдардың арасында құрбандардың нақты саны туралы да ортақ пайым жоқ. Сол себепті осы тақырыпты қайта мұқият зерделеу керектігін айтты президент. Бұдан бөлек Қазақстанның академиялық үлгідегі жаңа тарихын жазуды дереу бастау керек деді. Бұл бүгінгі жастарымыз тәуелсіздікке қандай азаппен қол жеткізгенімізді естен шығармау үшін қажет. Бұдан бөлек
бөлек азаттық жылдарында дүниеге келген әлі танылып үлгермеген талантты жастарды қолдау мақсатында тәуелсіздік ұрпақтары атты грант тағайындауды ұсынды. Қасым Жомарт Тоқаев өз мақаласында алдағы мәжіліс депутаттарын сайлауына қатысты да пікір білдірді. Президент кезекті сайлау көп партиялы парламентті орнықтыру жолындағы маңызды қадам екенін тілге тиек етті. Менде бар ақпарат әзірге осы. Студия, сөз кезегі өздеріңізде. Я президентіміз ең өзекті тақырыптарды қозғағанына қуанып тұрмын. Рахмет, Алмас. Лицензиясынан айырылған банктерден ақша алудың тәртібі жеңілдейді. Екінші қаңтарда мемлекет басшысы осындай жаңа заңға қол қойды. Құжат мамырдан бастап күшіне енеді. Әріптесім және Әбдібек нақты қандай шарттардың өзгергенін анықтап көрді. Ол қазір бізбен Алматыдан байланысқа шығып тұр. Және қайырлы күн. Жаңа ережеге сәйкес салымшылар ақшасын қалай алады? Армысыз әртес, енді лицензиясын айырылған банктың салымшылары агент банктың бөлімшесіне бармай-ақ, тікелей депозиттерге кепілдік беру қорына электронды түрде өтініш бере алады. Салымшылары ақшасын төлем басталған күннен бастап, бір жыл ішінде алуы тиіс. Мұндай мүмкіндікті Тенгри банк клиенттері, сондай-ақ Валют Транзит банк, Казинвест банк, Дельта банк, Қазақ банк, Эксим банк және Астана банкінің салымшылары қолдана алады. Ал тарату процесіндегі банктерге қатысты өтініш 2022 жылдың 1 мамырына дейін қабылданатын болады. Депозиттерге қатысты екінші ереже, егер салымшы межелі мерзім ішінде ақшасын алмайтын болса, онда бұл ақша автоматты түрде зейнетақы қорына аударылады. Невостребованная сумма гарантийного возмещения. Төлеу мерзімі аяқталғанға дейін 30 жұмыс күн бұрын депозиттерге кепілдік беру қоры салымшыларға төлемдердің аяқталу күні туралы хабарлайды. Салымшылар бір жыл ішінде депозитін алмаса, онда зейнетақы қорына аударатынын ескертеді. Егер зейнетақы қорында есеп шоты болмаса, автоматты түрде ашылатын болады. Бұл тәртіп жаңа жабылған банктердің салымшыларына ғана қатысты. Сондай-ақ Тенгри банк пен тарату процесіндегі өзге банктердің клиенттеріне қолданылады. Ал үшінші ереже шетелдік банктердің филиалдарындағы депозиттерге қатысты. Елімізге жаңадан келген шетелдік қаржы институттары лицензия алған сәттен бастап, ондағы отандастарымыздың салымдары кепілдікке ие болады. Міне, депозиттерге кепілдік берудің жаңа тәртібі осындай. Бұл ережелер биыл мамырдан бастап күшіне енеді. Студия, сөз тізгіні өздеріңізде. Я жаңа жылдан бастап тағы да бір қатар заңдарға өзгерістер енгізіп күшіне енді. Нақты айтатын болсақ, биыл зейнетақы мөлшері 7%-ға көтерілді. Осылайша ең төменгісі 40 мыңнан 43272 теңгеге өсті. Ал базалық зейнетақы көрсеткіші 5%-ға артты. Оның ең төменгі мөлшері 18 мың теңгені құрайды. Оны мына сызбадан анық көре аласыздар. Сондай-ақ елімізде 1 қаңтардан бастап әйелдің зейнет жасы ұлғайды. Заңға сәйкес 2027 жылға дейін жарты жылдан қосылып отырады. Осылайша әйелдерде ер азаматтар сияқты 63 жасында зейнетке шығады. Десе де көпбалалы аналар мен семей полигонында тұрған әйелдердікі өзгерсіз қалады. Яғни 5 және одан көп бүлдіршінді 8 жасқа дейін тәрбиелеп өсірген аналар 53 жаста зейнетке жіберіледі. Ал семейдің қауіпті аймақтарында 5 жылдан артық тұрған әйелдерге 45 жаста, ерлерге 50 жаста шығуға рұқсат. Зейнетақы жинақтарының бір бөлігін пайдаланудың нақты механизмі қаңтардың ортасына дейін дайын болады. Қазір жауапты органдар тиісті нормативтік базаны әзірлеп жатыр. Яғни салымдарды пайдалануға әлі ешкімнің мүмкіндігі жоқ. Еске салсақ, жуырда президент тиісті заңға қол қойған. Әріптесім Саят Ермек ондағы шарттарды көрермендерге тағы бір қайтара түсіндіріп беруге дайын. Саят, қайырлы күн, сөз өзіңде. Армысың әріптес, палатадан палатаға жүгіріп 5 өзгеріс енгізілген заң жобасын президент қаңтардың 2-сі күні қол таңбасымен бекітті. Яғни енді қазақстандықтардың зейнетақы жинақтарының бір бөлігін мерзімінен бұрын пайдаланарлық құқығы бар. Заң баспасөзде жарияланғаннан кейін араға 10 күн салып ресми түрде күшіне енеді. Алайда заңға қол қойылғанымен салымдарды алу ережелері әлі дайын емес. Нормативтік базақ әлі қабылданбаған. Бірегей оператор ретінде отбасы банкі ұсынылған еді, алайда олды әлі ресми түрде бекітілген жоқ. Сонда қордағы артық ақшасын қазақстандықтар қашан ала алады?
Қазір мемлекеттік органдардың барлық күш-жігері заңға тәуелді базаны дайындауға бағытталған. Біз осы нормативті құқықтық актілердің жобаларын, қарау жұмыстарын қаңтардың бірінші жартысында аяқтаймыз деп отырмыз. Осы уақытқа дейін уәкілетті операторда дайындықты пысықтап үлгереді. Вице-министрдің сөзіне сенсек, зейнетақы жинақтарының бір бөлігін алу осы айдың ортасынан кейін ғана мүмкін болады. Бұған дейін бірнеше мәрте айтқан едік, тағы да қайталау артық болмас. Ең алдымен азаматтар салымдарын үй алуға, ипотеканың алғашқы жарнасын өтеуге, ипотеканың бір бөлігін төлеуге, жер учаскесін алуға, тұрғын үйге жөндеу жүргізуге және үйдің қосалқы құрылысын жүргізуге пайдалана алады. Сондай-ақ қаражатты емделуге де жұмсауға болады. Оның ережелерін қаңтардың 6-сына дейін ашық нормативті құқықтық актілер порталында қоғам талқысына тасталған. Салымдарды ем-домға жұмсау үшін тіркелген емханаға барып, дәрігерлік комиссияның қорытындысын алу керек. Айтпақшы, екі жағдайда да зейнетақы қорындағы артық ақшаны заңды жұбайы мен жақын туыстарының шотына аударуға болады. Бұдан бөлек отбасы мүшелерінің ақшасын қосу мүмкіндігі де бар. Айта кету керек, заң көпшіліктің көңілінен шықпады. Неге? Өйткені 19 миллион қазақстандықтың бүгінде тек 700 мыңнан астамының зейнетақы қаражатын алуға мүмкіндігі бар. Басты кедергі жеткілікті шектің тым жоғары болуы. Мәселен, 20 жастағы қазақстандықтың зейнетақы шотында кемінде 1 миллион 700 мың теңге жатуы тиіс. Одан артылған ақшаны пайдалануға рұқсат. Алайда әлі университет бітірмеген қарапайым қазақстандықта мұнша жинақтың болмайтыны айтпаса да түсінікті. Ал 42-тегі ақпар бойынша 6 миллион отандасымыздың зейнетақы шотындағы жинақ соммасы 500 мың теңгеге де жетпейді екен. Сондықтан көпшілік үшін жаңа норма әзірге қол жетімсіз болып отыр. Менде бар ақпарат осы, студия. Иә, Саят, бұл ақшаны көбі баспанаға жұмсаймыз деген жоспары бар етінді алдағы уақытта көрерміз. Баспана демекші Қостанай қаласында 2000-нан астам жетімдер үйінің түлегі баспана кезегіне тіркелген. Олар мемлекеттен пәтер алу үшін ең кемі 10 жылдан артық күтуге мәжбүр. Ал шенеуніктер болса, кезек күткеннен басқа амал жоқ деп қол қусырып отыр. Өңірде әлеуметтік бағдарлама неліктен баяу орындалуда, онсыз да тағдыр тауқыметіне тап болған жандар баспана мәселесін қалай шешіп жүр? Бұл сұрақтарға өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы жауап іздеп көрді. Мұхтар Нұрханов жетімдер үйінен шыққалы тұрақты тұрағы жоқ, баспанасыз. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы үй алу үшін 2009 жылы Қостанай қаласы әкімдігіне кезекке тұрған. Бірақ 11 жыл өтсе де бір пәтер берер деген үміті әлі ақталмады. Биыл кезек 11 адамға ғана жылжыған. Ол 281-ші болып тұр. Бұқаралық ақпарат құралдар арқылы жанайғайымызды айтқан кезде ғана үйгізегі аздап жүреді, ал содан соң қайтадан тұрып қалады. Шенеуніктер бізді тіпті тыңдағысы да келмейді. Қала әкімінің қабылдауына жазылғым келді. Олар оған кіріп қайтесің, кезегін келгенде пәтерді аласың деп қабылдауға жазбай қойды. Жетімдіктің зардабын көп тартқан Мұхтар өз ұясы болмаған соң әлі отбасында құрмаған. Бүгінде 32 жаста. Жалпы Мұхтар секілді атана қамқорлығынан айырылған 2077 жетім баспана кезегінде тұр. Олардың тағдырын алаңдап отырған шенеунік жоқ. Бәрі заң аясында болуы тиіс деп қол қусырып қана отыр. Жалпы Қостанай қаласы бойынша тұрғын үй кезегіне 11300-ге жуық адам тіркелген. Выделение жилья бесконтрольно, безочередно, это не допускается. Тұрғын үй кезектен тыс ешкімге заңсыз берілмейді. Мемлекет бір жылдың ішінде барлығын баспанамен қамти алмайды. Бүгінде 2007-2008 жылдары кезекке тұрғандар пәтер алуда. Баспана кезегін бізде 12-13 жыл күтеді. Тек көпбалалы отбасылар ғана бір жылдың ішінде еленуде. Қостанай облысында 2015 жылдан бері мемлекеттік бағдарламалар бойынша 883 пәтерлі 11 баспана тұрғызылды. Ал 2020 жылы 120 пәтер тапсырылды. Заң бойынша жаңадан салынған тұрғын үйлердегі пәтерлердің 20% алдымен көп балалы аналарға, тағы 20% жетімдерге үлестірілуі қажет.
Я считаю, что вот, как говорится, вот эти вот 20... Менің ойымша пәтерлерді бөлуді ешқандай ашықтық жоқ. Кезекте тұрғандардың арасында бәке мәкелері барлар алды мен өтіп жатыр. Пәтер көп салынады, бірақ соның бәрі заңға сай таратылмайды деп ойлайым. Баспанасы жоқ әлеуметтік аз қамтылған жандарға Қостанай қаласы әкімдігі жатақханадан орын береді екен. Алайда оның өзіне де кезекке тұру қажет. Бүгінде жатақхананың бір бөлмесіне зәру 100-ге тарта адамның өтініші жатыр. Ал одан орын қашан босайтыны белгісіз. Гүлнұр Мұратқызы, Қайрат Елеусізов, Атамекен Бизнес телеарнасы, Қостанайдан. Жаңалықтарымызды өзге де ақпараттармен жалғастырамыз. Қазақстан коронавирус қаупі төмен жасыл аймақта тұр. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Алексей Цой елімізде вирустық инфекциядан емделгендер саны 87%-ға дейін өскенін хабарлады. Салыстырмалы түрде маусым шілде айларында жазылып шыққандар қатары 60%-тен аспайтын. Дегенмен әлемдегі эпидахуал әлі де тұрақсыз. 220 мемлекетте 84 миллион адам коронавирус жұқтырған. Олардың 1 миллион 840 мыңнан астамы қауіпті дерттен көз жұмды. Бұл науқастардың жалпы санының 2,2%. Ал өз елімізде 157 мыңға жуық адам вирус жұқтырса, 46 мың науқасқа COVID диагнозы қойылды. Республика тәуекелі төмен аймағында жасыл аймақта тұр. Тәуекелі жоғары аймақта немесе қызыл аймақта Атырау облысы қалды. Сарай аймақта немесе тәуекелі орташа аймақта 6 өңір, солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қостанай, Павлодар облыстары, Нұрсұлтан, Алматы қалалары. Министр Pfizer вакцинасы елімізге қашан жеткізілетінін де айтты. Айтуына қарағанда америкалық препарат алғашқы 6 айда Қазақстанға әкелінбейтін секілді. Алексей Цой Pfizer компаниясымен вакцинаны жеткізу мәселесін талқылау барысында мүмкіндігінше жылдамдатуды сұраған. Дегенмен фармацевтикалық алпауыт 2021 жылдың екінші жартысынан ерте жібере алмайтындарын айтты. Денсаулық сақтау министрлігі препаратты Қазақстанда тіркеп, қауіпсіздігі мен тиімділігін тексеру үшін құжаттар мен бағасы бойынша да мәліметтер сұрапты. Pfizer бұл ақпарат жыл басында беруге уәде етті. Елімізде соңғы бір тәулікте 723 адамнан коронавирус анықталды. Аймақтары бойынша Атырау облысы көш басында. Онда 149 науқас ем қабылдап жатыр. Одан кейін Алматы мен Нұрсұлтан қалалары тұр. Осылайша ауруды жұқтырғандардың жалпы статистикасы 158 302 адамға жетті. Жазылып шыққандардың саны 145 мыңнан аса, ал індеттен көз жұмғандар 2262. Бұл коронавирус жағдайы әлем бойынша жақсы емес екенін айтып өтті. Әсіресе Англияда ол жақта локдаун жарияланды. Қашаннан бастап локдаун іске қосылады, оны дәл қазір әлем жаңалықтарынан білеміз. Қайырбек, қайырлы күн. Армысыздар, Англияда локдаун қашаннан бастап жарияланады? Дәл бүгіннен бастап. Британия премьер-министрі Борис Джонсонның айтуынша, бұл соңғы шектеу болады. Індеттің таралуын тежеу үшін осылай амалдамаса болмайды. Мектептер қайта жабылды. Екпе салудың алғашқы кезеңі шамамен келесі айдың ортасында аяқталуы тиіс. Бір аптада барлығы 2 миллион доза салынады деп жоспарланған. Бұл дәрігерлер үшін оңай шаруа емес. Соған дейін елдегі шектеу күшейтіледі. Апта басталғалы бұл жақта 58 784 адам вирус жұқтырған. Пандемия басталғалы корольдік 75 544 азаматынан айырылды. As I speak to you tonight, ауруханада орын жоқ. Тек Англияның өзінде ковид жұқтырғандар саны соңғы бір аптада 3 есе көбейді. Жалпы саны 27 мың. Бұл сәуірдегі көрсеткіштен 40%-ға жоғары. Сондықтан шектеуді күшейтпесе болмайды. Үйден шықпай жұмыс істеу керек. Англиядағы барлық оқу орындары қашықтан білім береді. Әлемдік нарықта Қытайдың коронавирусқа қарсы шығарған екпесіне сұраныс жоғарылады. Синовакты бірқатар елдер алып үлгерді. Мәселен, қазір оны Мысырда жаппай салып жатыр. Пәкістан 1,2 миллион доза екпе алатын болды. Ол 600 мың адамға жетеді. Украинада 2 миллионға жуық вакцина сатып алу үшін келісім жасады. Бұл ел халқының тең жартысына синовакты салғызады. Индонезия 3 миллион доза сатып алған. Түріктер де Қытай өнімін сынақтан өткізіп жатыр.
Қытай қашанда халықаралық серіктестікті қолдайды. Екпе дайындау үшін шетелдіктермен белсенді байланыс орнаттық. Бүгінде сынақтың үшінші кезеңі өтіп жатыр. Біріккен Араб Әмірліктері, Бахрейн сынды мемлекеттер біздің екпені тіркеуден өткізді. Дамушы елдерге оның қолжетімді болуы үшін барымызды саламыз. Стамбулдағы Босфор университетінің студенттері шеруге шықты. Олар Ердоғанның білім ордасына ректор етіп, билік партиясының өкілін сайлағанына наразы. Студенттер президенттің шешімі демократия және өзіндік басқару принципіне қайшы деп есептейді. Олар кампусты қоршау алған полициямен қақтығысты. Төбелес салдарынан бірнеше студент қамауға алынды. Оларды тарату үшін күшті құрылым мұздай су шашуға дейін барды. Ғылыми қауымдастықтың хабарлауынша 41 жыл бұрынғы әскери төңкерістен кейін Түркияда мұндай жағдай болған емес. Білім ордасын бұл салаға еш қатысы жоқ азамат басқаруға келген, дегенмен бас партияның өкілдері тағайындауға қатысты еш заңсыздық жоқ дейді. Ал жаңа ректор болса, университет Университетті әлемдегі жетекші оқу орындарының қатарына қосам деп құлшынып отыр. ОПЕК плюс ұйымына мүше елдердің басым бөлігі келесі айда өндіріс көлемін арттыруға қарсы, себебі қазір әлемдік нарықта мұнайға деген сұраныс төмен. Осыған қарамастан баға салыстырмалы түрде алғанда тұрақты. Бүгін Лондон биржасында Brent маркалы өнім 51 доллардан аса саудаланып жатыр. Ақпандағы контрактта баға кеше 0,12%-ға төмендеді. Америкалық шикізат баррелі 47 доллар 59 цент. Онлайн жиын өткізген ең ірі экспорттаушы елдердің өкілдері вирусты өршіп бара жатқанына алаңдаулы. Сондықтан ақпанда өндіріс көлемінің көбеюі неғайбыл. Жыл соңында көрсеткіш тәулігіне 500 мың баррелге артады деген жоспар болған. Әліптін артын бағу керек. Қазір әлем бойынша жағдай қиын. Мұнайға деген сұраныс салыстырмалы түрде алғанда әлі төмен. Жанар жағармайды тұсыну көлемі де аз. Вирустың жаңа түрі өршіп барады, сондықтан байқастау керек. Қазір сергеклік танытып, қалыптасқан жағдайға қарай әрекет етпесе болмайды. Ал Иран уран өндірісін 20%-ға арттырды. Бұл жаңалық батыс елдердің мазасын қашырды. Израиль премьер-министрі Тегерандағы билікті атом бомбасын жасағалы жатыр деп айыптады. Ал еуропалықтар болса, халықаралық атом энергиясы ұйымының шешімін күтіп отыр. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Иран уран өндірісін 20%-ға дейін көбейтті. Бұл 6 жыл бұрын жасалған келісімде көрсетілген көрсеткіштен 4%-ға көп. Жоспар бойынша Иран жыл сайын 120 келі уран байыта алады. Егер Иран жоспарын жүзеге асырса, оның зардабы орасан болады. Жан-жақты қамтылған бірлескен іс-қимылдар жоспарына қол қойғандардың барлығы келісімнің сақталғанын қалайды. Олар міндеттерін орындап отырғандықтан келісім шарттары орындалуы тиіс. Иран өндіріс көлемін арттыратын туралы халықаралық атом энергиясы ұйымы мен Біріккен ұлттар ұйымын хабардар еткен. 6 жыл бұрынғы келісімде кен байытуды 4%-ден асырмау туралы шектеу болған. Құжатқа Иран, АққШ, Франция, Британия, Қытай, Ресей және Германия жетекшісі қол қойған еді. Кейін Трамп келісімді орындамайтын мәлімдеп, осы елге қарсы санкцияларды күшейтті. Келісімді сынға алғандар Тегерандағы билік ядролық қару жасай ма деп қауіптенеді. Байден Иранмен дипломатиялық байланысты жақсартып, олардың ядролық бағдарламадан бас тартқанын қалайды. Қолда бар ақпарат осы. Айжан, тізгінді өзіңізге айтардым. Иранның ядролық келісімді бұзуы әрине әлемді алаңдатып отырғаны белгілі. Сондықтан бүгінгі біз түскі форматта осы тақырыпта талқыламақпыз. Рахмет. Иранның ядролық келісімді бұзуы ядролық соғыстың басталғанын білдіреме? Түскі форматтың сараптама бөлімінде осы сұрақтарға жауап іздейміз. Бұл пікірге сіздер де өз ойларыңызды білдіре аласыздар. Ол үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, төменде тұрған QR-кодты сканерлеңіз. Ол бірден сізді біздің әлеуметтік желімізге жолдайды. Ол жерде күн сауалы. Иранның ядролық келісімді бұзуы нені білдіреді? Бірнеше нұсқасы бар. Бұл әлем үшін өте қауіпті. Ядролық соғыс басталуы мүмкін. Иран ядролық қару жасап, өзгелерге сатуы ықтимал, ешқандай өзгеріс болмайды деп ойлаймын, және бұл мұнайға тәуелді елдердің қарусыз соғысы деген нұсқалары бар. Сіз өз нұсқаңызды таңдап, сондай-ақ пікір қалдыра аласыз.
Енді ядырлық қаруы бар елдерге тоқталсам, олардың барлығын анықтау мүмкін емес, себебі державалар көп жағдайда ядырлық қарудың барын немесе жасайтын жасырады. Оған дәлел Ирак, бірақ ресми дәлел болмағандықтан ешкім оны ашық айта алмайды. Бір білетіміз, әлемнің ядырлық державалары тізімінде Ресей көш басында. Оны мына картадан қазір көре аласыздар. Бұл жерде ядырлық қару бар елдер қызыл түспен белгіленген. Ол АқШ, Қытай, Ұлыбритания, өздеріңіз көріп тұрғандай Пакистан, Үндістан және Солтүстік Корея елі. Күлгін түспен белгіленген ядырлық державасы, ядырлық қару барын жоққа шығарған Израиль. Ал сары түспен көрсетілген Италия, Түркия, Бельгия, Нидерланд жерлерінде АқШ-тың ядырлық қару бар базасы орналасқан. Жасыл түстегі елдері ядырлық қарудан бас тартқан. Бұл әрине біздің ел Қазақстан, Беларусь, Украина және Оңтүстік Африка Республикасы. Осы орайда ядырлық қару ең көп елдерді атап өтсем, бірінші орында әрине Ресей тұр. Онда 7000-ға жуық ядырлық қару бар. Одан кейінгі орында АқШ 6800, Франция мен Қытайда міне өздеріңіз көріп тұрғандай 3300 және 270. Одан кейінгі орында Ұлыбритания 215, Пакистан мен Үндістанда 140-130, Солтүстік Кореяда 10 және 20. Одан кейінгі орында Израиль 80 деп көрсетілген. Байқасаңыздар, алпауыт мемлекеттер ядырлық қаруға қарсы болғанмен бас тартпаған. Ал Иранның уранды көпке байытуы, келісімді бұзуы, бұл мемлекеттердің ядырлық қарудың өндірісін арттыруға түрткі болмай ма? Бұл жағдай ядырлық соғыстың басталуын білдірмей ме? Бүгінгі түскі форматта сарапшымызбен осы сұрақтарға жауап іздейміз. Ендеше таныс болыңыздар. Скайп арқылы байланыста Дәурен Әбен, саясаттанушы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Енді естіп атырсыз, Иран уран байытуды 20%-ке дейін арттырмақ. Бұл сіздіңше нені білдіреді? Ең алдымен анықтап алатын мәселе, жаңа сюжетте айтылғандай, Иран уранның өндірісін емес, жаңа өзіңіз айтқандай байыту деңгейін 20%-ға дейін көбейткел жатыр. Бұл әрине өте халықаралық қауымдастықты алаңдататын мәселе әрине. Неге десеңіз, 2015 жылы халықаралық келісім бойынша Иран уранды 3.67%-ға дейін ғана байытуға рұқсат алған болады. Кейін Трамп АқШ-та билікке келгеннен кейін ол 2018 жылы мамыр айында ол шарттан шықты. Кейін Иран мен біздің мүддеміз қорғалмай жатыр деп бұл байыту деңгейін 4.5%-ға дейін ұлғайтып осы өткен жылдың басында. Енді міне осы жаңа хабарландыру әрине ол қауіпсіздік жағынан алаңдаушылық туғызады. Тағы бір айта кететін жайт, енді 20% дегеніміз ол әлі төмен байытылған уран болып санылады. Ядролық қаруды жасап шығару үшін уран 90%-ға дейін байытылуы керек. Бірақ бұл жерде айта кететін жайт, жаңағы 3%-дан 20%-ға байыту, 20%-дан 90%-ға дейін байытуға қарағанда көбірек уақыт алады. Сондықтан әрине Иран 20%-ға байытып уранды байытатын болса, ол жаңағы ядролық қаруға қол жетімді жерде болады деп айтуға болады. Жаңағы ядролық қаруды шығару үшін керек уақыт қазір енді бір жыл деп пайымдап отырсақ, ол бірнеше айға қысқартылады. Бұл енді бір жағынан қарасақ, АқШ-тың Иранды ядырлық бопсалауы деген әрекетіне ұқсас сияқты. АқШ тіпті солай мәлімдеп те үлгерді. Енді расында бұл мұнайға салынған санкцияларды алудың бір жоспары емес пе? Қалай ойлайсыз? Енді ең алдымен мен бұны ядролық бопсалау деп айтпай, ядролық енді саудаластық дейміз ба, сөйтіп айтсақ болатын шығар. Неге десеңіз, ядролық саудаласу. Неге десеңіз, кезінде 2015 жылы АқШ, Еуропа елдері, Ресей, басқа да елдер Иранға көп уәде берген.
егер Иран ядролық қарудан бас тартып, жаңағы центрифугалар саны болсын, уранды байыту деңгейі болсын, соның бәріне шектеу қойып, халықаралық атом энергиясы агенттігімен кәдімгідей ашық өз ядролық объектілеріне ашық соларды ашық қылып инспекторлар жіберетін болса, Иран үшін экономикалық, саяси тағы да басқа пайда болады деп уәде берген болатын, бірақ кейін Трамп администрациясы бұл уәделердің бәрін жоққа шығарды, сондықтан әрине Иранды түсінуге болады. Иранның басты мақсаты сол 2015 жылы қол жеткен уәделерді қалпына келтіру. Және тек қана мұнай ғана емес, бұл жерде қаржы нарығына, басқа да инвестиция болсын Иран еліне, сондай да сондай басқа да экономикалық саяси жақтарды шешу болып табылады. Сондықтан әрине, қазір енді Трамп администрациясы бірнеше күннен кейін кетеді, оның орнына Байден администрациясы келеді. Енді Байден кезінде Обамамен бірге жұмыс істеді. Осы 2015 жылы қол жеткен шарт, ол көбінесе сол Обама мен Байденнің бірлесіп жасаған жетістіктері. Сондықтан мен ойлаймын, Байден билікке келгеннен соң ол әрине Иранмен келіссөздерді қайтадан жалғастыруға бет бұрады. Және қазіргі Иранның істеп отырған әрекеті әрине ол өзінің жаңағы келешекте болатын келіссөздердің алдында өз позициясын анықтап, жаңағы қандай батыс партнерлерден қандай да болсын, енді уәде болсын, басқа да шарт не күтетін анықтап беріп отыр. Енді біздің телеграм каналымызға пікір қалдырған бір қолданушымызда осы ойды ортаға салыпты. Бұл батыс елдеріне сигнал, жаңа ақыш президенті ескі келісімді жаңарту алдындағы әрекеті депті. Бір жағынан бұл оймен де келісуге болатын сияқты, иә, Дәурен мырза. Енді саяси саудаласу Джо Байден билікке келген соң шешілет деп ойлайсыз ба? Енді мына біз осы Иран ядролық бағдарламасы тарихына қарайтын болсақ, 2015 жылы қол жеткізген шарт, оның келіссөз үдерісі 10 жылдан артық жүрді. Ол өте оңай болған жоқ. Екі жақ, енді батыс жағыда, Иран жағыда өте күрделі келіссөздер жүргізіп, өздерінің шарттарын қойып, есіңізде болса, Алматыда да сол келіссөздердің екі кезеңі өткен болатын кезінде. Сондықтан мен ойлаймын, ол оңай шешіле қоятын мәселе емес. Мүмкін Байденнің енді алғашқы деп айтайық, 4 жылы сол мәселені шешумен өтуі мүмкін. Ол әбден мүмкін. Неге десеңіз, мына 2018-ден бері ақш шарттан шыққан уақыттан бері талай нәрсе өзгерді. Иран центрифугаларының санын көбейтті, Иран байыту деңгейін ұлғайтты. Кейбір тағы да басқа мүмкін астыртын әрекеттер жасаған шығар. Сондықтан келіссөзге жататын мәселе өте көп. Сондықтан мен ойлаймын, ол да бұрынғы 2015 жылы болған келіссөздер сияқты күрделі болатын сияқты. Енді Иранның бұл мәлімдемесінен соң уран байытатын елдер ядролық қару жасауға, былайша айтқанда, жарысқа түсіп кетпей ме? Қалай ойлайсыз? Оның, яғни, өзге мемлекеттерде Иран сияқты өндірістерін арттыру арқылы оның соңы ядролық соғысқа ұласып кетпей ме? Қалай ойлайсыз? Енді негізі әлем бойынша алатын болсақ, ядролық уранды байытатын елдердің саны шектеулі. Ол көбінесе дамыған елдер, олардың басым көпшілігі ядролық қару бар елдер. Енді тек 3-4 қана ел бар шығар, осы байыту потенциалы бар, бірақ жаңағы ядролық қару жоқ. Енді менің ойымша, ядролық әрине, бұл мен айтып өткенде таяу шығыстағы қауіпсіздік жағдай шиеленісе түседі. Оған
өткенде ғана Израильдің мәлімдемесі куә. Өздеріңіз білесіз, мына таяу шығыста Иранға қарсы тұрған екі ел бар, жаңағы Израиль, сосын Сауд Арабиясы. Сондықтан мүмкін осы үш елдің арасында бір қарама-қайшылық өсе түсуі мүмкін. Өздеріңіз жаңа айтып өткенде, Израиль өзінің ядролық қару бар екенін мойындамайды, бірақ ол елде ядролық қару бар дәлелденген бар, бар. Ал Сауд Арабиясы болса, сол енді оның да ондай жоспарлары бар болуы мүмкін. Ядролық қаруды дамыту бойынша ол осы бірнеше жыл бойы ақш пен осы ядролық ынтымақтастық туралы келіссөз жүргізіп жатыр, және ядролық байыту потенциалын дамыту жоспарлары да бар. Сондықтан әрине, егер Иран мәселесі шиеленісіп кетсе, егер Иран мен ақш келісе алмай, Иран өз мүлдем бас тартып, келісім шарттардан мүлдем бас тартып, МАГАТЭ ядролық атом энергиясы агенттігінің инспекторларын елден шығарып жерсе, әрине онда таяу шығыстағы басқа елдер, ең алдымен Сауд Арабиясы осы ядролық бәсекелестік жолына түсуі мүмкін. Ол әбден ықтимал. Сондықтан бұл жағдайда ең басты қаруымыз дипломатия болу керек. Менің ойымша, Біріккен ұлттар ұйымы болсын, Венадағы атом энергиясы агенттігі болсын, басқа да елдер, Қазақстан бар, соның ішінде бүкіл күш-жігерін осы Иран мен батыс елдерін келіссөз үстеліне отырғызуға күш салу керек. Дәурен мырза, енді бағанағана мен арнайы сызбада қанша елде қандай ядролық қару бар екенін көрсетіп өттім. Оның ішінде әрине бірінші орында Ресей тұр. Енді уранға келетін болсақ, иә, уранды сақтайтын қор біздің елімізде де бар. Өскемендегі Үлбі металлургиялық зауытында 90 тоннаға жуық уран қоры сақталған. 70 жыл тарихы бар кәсіпорын аталған химиялық элементті өндіруде тәжірибесі баршылық. Зауыт базасында ашылған төмен байытылған уран банкі толықтай атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттіктің бақылауында. Бастапқыда өскемендіктердің үрейін алған төмен байытылған уран банкі облыс орталығының жабық қала болады деген қауесетінің таралуына негіз болды. Алайда бұл цилиндрдің барлығы ары қарай өңдеуге бағытталған уранға толы болғандықтан қоршаған ортаға аса қауіпті деуге негіз жоқ, дейді сала басшылары. Өйткені бұл елдің уран өндіру тәжірибесі мол көрінеді. Бұл баламасы жоқ бірегей жоба. Төмен байытылған уран банкі ол жекелеген мемлекеттерге ядролық отын өндіру үшін шикізат қорын қалыптастырады. Қазақстан аумағында аталған банктің орналасуы бекер емес екені анық. Өйткені бұл елдің уран өндіру тәжірибесі мол. Уранды сақтау расымен біздің елімізде қауіпсіз бе? Өздеріңіз білесіздер, кеңес одағы кезінде Қазақстан аумағында ядролық қару орналасты, ядролық өнеркәсібіміз дамыды, уран өндірілді деген сияқты. Тәуелсіздік алғаннан кейін біраз дағдарысқа ұшырады уран өнеркәсібіміз, бірақ кейіннен Қазатом өнеркәсіп компаниясы әлемнің ең уран өндіруден алғаш қатарына шықты. Және менің пайымдауымша, Қазақстан бүкіл халықаралық стандарттарға қауіпсіздік жағынан сай деп айтуға болады. Бізде сіздердің келтірілген сарапшының сөзіне толық келісемін. Біздің осы салада тәжірибеміз өте көп. Және менің ойымша, енді бір түсінбестік пайда болса, халық арасында ол біраз білімнің жетіспеушілігінен шыға, радиофобиясы бар тағы бір жағынан. Әрине, семей полигоны бар, мысалы бұған дейін болған, Хиросима, Нагасаки, бұның барлығын негізге алған халық әрине қорқатыны белгілі, оны енді түсінуге де болатын шығар. Менің ойымша, әрине, бұл жағынан біздің азаматтарды біраз білімін ұлғайту керек шығар бұл жағынан. Енді бұған байланысты екінші мәселе, өздеріңіз білесіздер, бір талай жылдар бойы осы Қазақстанда атом станциясын салу бойынша сөздер де жоспарлар бар.
бірақ әлі толық саяси шешім қабылданған жоқ. Сондықтан енді ол әрине энергия тапшылығына байланысты болады. Егер келешекте энергия көздері жеткіліксіз болып жатса, ол мүмкін жаңағы ол жоспарларға орылатын шығармыз. Бірақ ең алдымен айта кетерлік жайт, Қазақстанның осы саладағы тәжірибесі мол. Біз Халықаралық атом энергия агенттігімен ынтымақтастығымыз өте зор, және ол агенттіктің инспекторлары жыл сайын Қазақстанға келіп инспекциялар өткізеді, бүкіл мына атом ядролық объектілерге барып, соның ішінде жаңағы Ульба зауытына да барып бәрін қадағалап. Сондықтан менің ойымша бұл жағынан қандай да бір қорқыныш болмау керек. Дәурен мырза, соңғы сұрақ, қысқа ғана жауап берсеңіз, өйткені уақытымыз тапшы. Енді Сирияға сияқты Қазақстан Иранға да бейбіт келісім алаңын ұсынуы мүмкін бе бұл жолы? Бәрі мүмкін, әрине. Біз неге десеңіз, Қазақстанның өзіңіз білесіз тәжірибесі мол, тағы да айта кетейін, және біз өз еркімізбен ядролық қарудан бас тартқан елміз. Сондықтан әрине Алматы болсын, Астана болсын, қай қалада болсын, біз өз елімізді осындай келіссөздер үшін ұсына аламыз деп ойлаймын. Дәурен мырза, байланысқа шығып ақпарат бергеніңізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта бұл геосаяси жағдай оң шешіледі деген үміттемін, себебі оның әсері қалай болғанда да біздің елге де тиетіні анық. Аман болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Павлодар облысы Шарбақты ауданының шенеуніктері фермерге жер терімін беруден негізсіз бас тартқан. Жер комиссиясының шешіміне наразы болған шаруа қожалық иесі өңірлік кәсіпкерлер палатасынан көмек сұрап жүгінді. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөніндегі кеңесте жер комиссиясы тарапынан заңсыздыққа жол берілгені анықталды. Енді аудандық шенеуніктерді қандай жаза күтіп тұр, аймақтағы тілшіміз Есенбек Санатұлы жауап іздеп көрді. Фермер Сергей Юсин 2020 жылдың қазан айында жер теліміне жарияланған конкурсқа қатысады. Ол ұтып алатынына сенімді болған, өйткені конкурсқа шығарылған жер учаскесі оның қазір пайдаланып отырған жермен шекаралас еді. Және де ұсынған құжаттарында болашақ жоспарларды анық көрсетілген. Әйтсе де жер комиссиясы өзге біреуді жеңімпаз қылыпты. Мы собираемся там развивать животноводство. Мен ол жерді көптен бері сұрап жүргенмін, өйткені мал шаруашылығын дамытып, сүт фермасын салу жоспарымыз бар. Және де суармалы жерді арттырғымыз келген. Неге екені белгісіз, жер комиссиясы ол участокты 130 шақырым алыста тұратын басқа ауылдың фермеріне берді. Фермердің мәселесі кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөніндегі өңірлік кеңесте талқыланды. Жиын барысында Шарбақты аудандық жер қатынастары бөлімі тарапынан өрескел заң бұзушылыққа жол берілгені анықталды. Факты подтвердились проверкой уполномоченного органа. Заң бұзылғанын тексеру жасаған құзырлы органдар растады. Оны түзету бойынша нұсқау да жіберіпті. Аудандық жер қатынастары бөлімі аталған конкурстың қорытындысын жойып, қайта жариялайды және кінәлілер жауапқа тартылатын болады. Дегенмен Шарбақты аудандық жер қатынастары бөлімі заңсыздыққа жол берген шенеуніктерді жазалаудан бас тартып отыр. Айтуларынша, шешімді комиссия шығарғандықтан нақты біреуге кінә арту қиын. Осыдан кейін өңірлік кеңес мүшелері мәселені майшаммен қарау үшін әдеп жөніндегі облыстық кеңеске жолдады. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алтышбаев, Атамекен Бизнес телеарнасы, Павлодардан. Ал Қызылорда облысының агрономдары су тапшылығына орай күріш дақылын 5000 гектарға қысқартады. 2023 жылы аталған дақылдың жалпы көлемін 75 000 гектарға тұрақтандыру көзделуде. Одан бөлек сала мамандары күріш өңірін әртараптандыру үшін кезең-кезеңмен түрлі шараларда жоспарлаған. Өткен жылы сырбойлық дихандар су тапшылығына қарамасан, әр гектардан 61.8 центнерден ағалтын жинады. Бұл ала жаздай тер төккен еңбек адамдары үшін үлкен нәтиже. Алайда шаруашылықтардың барлығы жинаған өнімдерін саталған жоқ. Карантиннің әсерінен бағалар 10-15% төмендеген. Мы в настоящее время активно вместе с государством. Карантинге байланысты көптеген мейрамханалар, конференциялдар, банкет залдары жабық болғандықтан, тиісінше қазіргі уақытта күріштің бағасы өте төмен. Біз қазір үкіметпен бірге жаңа нарық іздеудеміз. Бұл еуропалық нарықтар, сонымен қатар негізгі тұтынушы Қытай нарығы. Қытай жыл сайын 5 300 000 тонна күрішке плюс күрішті Қытайға импорттауға квота бөледі. Қазіргі уақытта біз сауда министрлігімен бірлесіп, күрішімізді Қытай Халық Республикасына экспорттағымыз келеді.
келеді. Қауымдастық күріш алқабын қысқарту туралы шешімді қолдайды. Бұл тәсілді біртіндеп іске асыратын болсақ, аграрлық сектор үшін ауыртпалықсыз болады дейді олар. Оңтайлы шешімге аймақ басшылығы да қолдау көрсетті. Облыс әкімен арнайы бүкіл республиканың осы ауыл шаруашылығы саласына қатысты ғалымдарын шақырып, осы салаға байланысты үлкен кеңес өткізді. Сол кеңесте Қызылорда облысының ары қарай әртараптандыру, яғни басқа дақылдарға кезең-кезеңмен көшу мәселесі көтерілді. Ғылыми негізделген бағытта жұмыс жасау жөнінде келісілді. Арнайы іс-шара қабылданды. Негізгі дақыл күріш көлемі 5-1 мың гектарға кемиді. Яғни биыл 89-де 5 мың гектар күріш егілсе, келесі жылы жоспар 84-де 4 мың гектарға жоспарланып отыр. Данное решение со стороны правительства, я считаю, обоснованным. Үкіметтің бұл шешімін орынды деп санаймын. Бірақ сонымен бірге бұл дақылдарды мемлекетпен бірге қадағалап, оны мүмкіндігінше дұрыс жүргізу керек. Себебі қазіргі кезде көптеген шаруа қожалықтар, олардың басшылары ауыспалы егісті сақтамайды. Сол арқылы күріш алқабын көбейтеді. Сарапшылар судың төмен деңгейіне байланысты үнемдеу тәсілдері өз тиімділігін көрсетеді дейді. Өңірде барлығы 250 мың гектар суармалы жер бар. Оның 178 мың гектар жері инженерлік жүйеге келтірілген. Осы ауыспалы егіс жүйесіне майлы және мал азықтық дақылдарының көлемін ұлғайту шаралары қолға алынбақ. Балауса Қасымхан, Оңғар Саймасаев, Атамекен бизнес арнасы, Қызылорда облысынан. Ақштың жаңадан сайланған президенті Джо Байденнің инаугурациясын мерекелеу апталығына Димаш Құдайбергенде қатысады. Ол думанды кештің ашылу салтанатында өнер көрсетеді. Сонымен қатар іс-шараның құрметті қонағы болуға дипломатиялық корпус өкілдері де шақырту алған. Ал халық аталмыш рәсімді пандемияға байланысты онлайн режимде көреді. Апталықтың басталуы 17 қаңтар сағат 19:00-ге белгіленген. Ол 2 сағатқа жалғасады. Ал қазақстандықтар оны қаңтардың 18-і таңғы сағат 6-да тамашалайды. Айта кетейін, мерекелік шараны әдеттегідей Sister Cities International ұйымы ұйымдастырды. Оның негізін 1953 жылы ақштың 34-ші президенті Дуайт Эйзенхауэр қалаған болатын. Құрметті көрермендер, Telegram каналымызда жүргізіліп жатқан сауалнама қорытындысын жариялай кетсем. Иранның ядерлық келісімді бұзуы нені білдіреді? 38% пайдаланушы болу мұнайға тәуелді елдердің қарусыз соғысы деп жауап беріпті. 27% бұл әлем үшін өте қауіпті, ядырлық соғыс басталуы мүмкін деген. Ал 23% ешқандай өзгеріс болмайды деп ойлаймын деп жауап берсе, 12% Иран ядырлық қару жасап, өзгелерге сатуы ықтимал депті. Құрметті көрермендер, біз сауалнаманы күнделікті күн тақырыбына сай жүргіземіз, сондықтан Telegram каналымызға өтіп, атсалыса жүріңіздер. Бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Күннің басты жаңалықтарын әдеттегідей сағат 20 және 21:00-де көре аласыздар. Ал сағат 14:00-де тікелей эфирге дневной формат шығады. Әріптесім Мария Мұлықпанова және журналистер назарларыңызға ең соңғы ақпараттарды ұсынуға әзір. Сондай-ақ бізді әлеуметтік желілерден көріп оқи жүріңіздер. Атамекен бизнес арнасы қосулы болсын. Мен өздеріңізбен ертеңгіден қоштасамын. Амандықта жағымды жаңалықтармен жүздесейік.